Қазір біздің Қазақстан шет елден білім алуға мұқтаж емес. Егер де расында да шет елден білім алғыңыз келіп жатса, қазақ жастарына айтатынымыз, бірінші өзіміздің мынау Қазақстандағы білімдерді алып алу керек. Себебі бізде Қазақстанда білімдерді салт-дәстүрмен байланыстырып дұрыс түсініп алғаннан кейін, ақпарат алғаннан кейін, ол жат елге барған кезде, ол елдің дінін үйренумен қатар дәстүрін қоса үйренбейді. Себебі ол жақтың дәстүрі біздің қазақ дәстүріне қарама-қайшы келеді. Теріс түсініктегі жүрген бауырларымыз бәлкім сол теріс бағытта ілім алған, бәлкім сол теріс бағытта ілім алмастан сол ақпарат желісінен, интернет желісінен көру арқылы, тіпті өзінің пір тұтып жүрген, шейх сынап жүрген адамның көзінде көрінбеген болуы мүмкін. Білім деген негізінде бұл ұстазбенен бетпе-бет отырып алады. Біз баршамыз мысалы орта мектепте оқыдық, мектепте оқығанда партада отырып, ұстаздың алдында отырып, ұстаздың аузына қарап, сол ұстаздың аузынан шыққанын дәптер беттеріне түсіріп, солай білім алдық. Тәрбиесіз алынған білім адамзаттың қашшауы деп Әл-Фараби бабамыз айтқандай, ең бірінші тәрбие керек. Үйдегі тәрбие дұрыс болмағаннан да кейбір жастарымыз теріс бағытқа кетіп қалатын жақтарда болып жатады, өкінішке орай.